Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге өте дәмді салаттардың бірі үнсіз салатын дайындайтын боламыз. Бізге керек заттар 400 грамм ет, 2 қияр, 2 болгар бұрышы, 2 чеснок, 1 сәбіз және фунчоза қажет болады. Фунчозаны үлкен ыдысқа салып, үстіне қайнаған суымызды құйып, бетін жауып 10 минутқа қалдырып қойыңыздар. Алдымен етімізді алып, жіңішке етіп турап аламыз, дәл видеодағыдай. Осылай жіңішке етіп, етімізді турап алдық. Қызып тұрған табамызға май құямыз. Қызып тұрған майға етімізді салып, орташа отта етімізді ұзақ етіп қуырып аламыз. Пиязды алып, осылай жіңішке етіп турап аламыз. Еттің үстіне пиязды салып, жақсылап қуырып аламыз. Болгар бұрышын алып, осылай жіңішке етіп ұзынша қылып турап аламыз. Болгар бұрышын турап алдық. Енді пияздың үстінен салып, 1-2 минут қуырып аламыз. Сәбізді алып, үкіштен өткіземіз. Табамызға сәбізімізді салып, 1-2 минут қуырып аламыз. Екі бас сарымсақты алып, осылай майдалап турап, табамызға саламыз.
Қиярымызды да алып, осылай жіңішке етіп, ұзынша етіп турап шығамыз. Фунчезаны судан сүзіп алдық. Фунчезаның үстінен салмасын салып, қиярымызды салып, қара бұрыш, қызыл бұрыш және кішкене паприкамызды салып, араластырып аламыз. Соевый соустың 3 ас қасық қосамыз. Чим-чимді саламыз және кішкене тұз саламыз. Фунчеза салатымыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар.